Бүгін Қазақ спорт журналистикасының маманы, майталманы Сейдахмет Бердіқұловты еске алуға арналған шағын футболдан турнир өз мәресіне жетті. Аталған жарыс биыл алғаш рет елордамызда ұйымдастырылып, Астана Арена стадионында қолына қалам алған журналистердің басын қосты. Сайыста республикамыздың әр өңірінен газет, журнал, телеарна, радио өкілдерінен құралған 12 команда қатысып, үздіктерді анықтады. Жарыс қорытындысы бойынша бірінші орынды Алматыдан келген Алматы телеарнасының ұжымы жеңіп алды. Бұл турнир 20 жылдай уақыттан бері өтіп келе жатыр. Биыл міне Астанаға қоныс аударып отыр. Осы Астанаға қоныс аударғаны біз құтты болсын дейміз. Астанада міне Астана арена секілді әлемдік деңгейдегі үлкен жарыстар, үлкен футбол тойлары өтіп жатқан жерде Сейдахметтің тойының өтуі, биыл 12 команданың келуі бұл спорт және дене шынықтыру агенттігінің үлкен шаруасы, сондағы азаматтардың үлкен еңбегі Сейдахметке деген құрмет деп білеміз.